Күллі мұсылман баласы асыға күткен құрбан айт мерекесін атап өту жалғасуда. Күні кеше облыс мешіттерінде айт намазы оқылып, құрбан шалынды. Құрбан айт мейірім мерекесі. Бұл күні күллі мұсылман қауымы көңілі жабырқаған жандарға қуаныш сыйлап жәрдем жасайды. Осыны игілікті істеген сырбойлықтар қашанда қалыс қалған емес. Ұлық мерекеде құрбан шалып, ниет еткен жандар үшін арнайы орын белгіленген. Құрбандыққа сойылған мал еті еріктілердің көмегімен мұқтаж отбасыларға таратылуда. Ал мешіттер жанында киіз үйлер тігіліп, ұлттық спорт түрлері ұлықталуда. Сондай қайырымдылық шаралары ұйымдастырылып жатыр. Сыр елі мына қаймағы бұзылмаған қазақ халық тұратын жер болғаннан кейін, оның үстінде біздің облыстағы мешіттердің барлығында осы қазақы салт-дәстүрмен, қазақы нақышта осы мерекені тойлап жатырмыз. Жалпы құрбан айт деген адамдарды бір-біріне жақындастыратын, арасында мейірімділікті оятатын сондай бір мереке ғой, құрбан шалып жатыр міне.